Сәлем, достар! Көріп тұрғандарында мен бүгін церкке қайта келдім. Церкті жақсы көрмейтін бала жоқ шығар. Өздерің білетіндей клондармен қоса жануарларда өнер көрсетеді. Оларды сахнаға кім дайындайды, кім үйретеді? Осы және тағы да басқа сұрақтарын жауабын білгілерін келсе, бізбен бірге болыңдар. Сәлеметсіз бе? Сәлем, балақай. Мен Балапан арнасындағы мүмкінді хабарының жүргізушісімін. Есімім Султан. Менің есімім Айгерім. Мен астаналық цирк әртісімін. Менің бастапқы жұмысым жанрлармен жұмыс істеймін. Соның ішінде жылқылармен. Қандай әдемі жылқы? Сіздің мамандығыңызбен танысқым келеді. Бұл менің әріптесім. Есімі Ковбой. Танысқаныма қуаныштымын. Ендеше неден бастаймыз? Саған ковбоймен танысу керек. Иә. Yeah. Тіл табысу керек. Әр қашанда әр жануармен тіл табысу керек. Адам арасында да сондай емес пе? Достармен тіл табысып, бірігіп жүру керек. Сол сияқты жануарларды да солай үйрету керек. Ең бастысы сәбіз беріп, сен онымен достас. Қолыңды аш, алақаныңды аш. Жылқылар көбінесе сәбіз, қан, қатқаннан жақсы көреді. Сүйікті дәмдері өзінің. Иә, сипап көрсем бола ма? Болады, сипап көр. Ковбой өзі тыйыш тұрмайды, өзің мінез құлқысы бар, ерекше басқа жылқылардан қарағанда көп тәрбиелеу керек, көп тәрбиеге салу керек. Оған көп уақыт кетті маған. Өзін сипалатқанды онша ұнатпайды, сипалатты қыздырмайды, дейді қатты құшақтауды қиын бұны. Айгерім апай, сіз осы мамандықты бала кезіңізден армандадыңыз ба? Негізінде бала кезімнен мен жан-жануарға жақын едім. Далада қалып қойған ит мысықтарды үйге әкелуші едім, дәрігерлерге апарушы едім. Осылай цирк өнеріне тап болдым. Осы 14 жылдай болды. Осы өнермен айналысып кеткеніме. Сіз не үшін атты таңдадыңыз? Аттар негізі жеті қазынаның бірі деп саналады ғой. Бұлардың өзінің мінез құлқысы ерекше басқа жануарлардан қарағанда, біздің өзіміздің халқымызға жақын ат деген қазақ халқына. Сол үшін өзім бір бүйрегім осыларға тартып тұрды. Көп нәрсені үйрендім, көп әртістерден, біраз жерлерді жер шарын араладық гастрольмен, көп деген әртістерден, шетелдердегі әртістерден үлгі өнеге алып, ары қарай дамыту үшін цирк өнерін көп ат салыстым 15 жасымнан бастап. Осы мамандықты таңдау үшін қай жерде оқу керек? Бұл мамандықты таңдау үшін Алматы қаласында цирковой эстрадный колледж бар. Негізі ол колледжге 9-шы сыныптан кейін қабылдайды. Сондай мүмкіншілігің бар. Иә. Yeah. Цирк өнерін қалайын десең. Әйгерім апай, сіз циркте өнер көрсетіп жатқаныңызда қызықты жағдайлар болды ма? Көп жағдайлар болды. Оның бірі өз номерімізді уақытылы шығу керек болған кезде шатасып басқа орынға шығып кеткеніміз, ол жерде басқа әртістердің музыкасы сонымен шатасып шығып кетуіміз
сондай бір қызықты оқиғалар болды. Қойылым алдында жылқыларыңыз ауырып қалса не істейсіздер? Қойылым кезінде көбінесе ондай жағдай болмауға тырысамыз. Негізі ондай жағдайда жылқыны манежге шығармаймыз. Оны емдейміз, өзінің мал дәрігері болады. Бүкір керек жағдайын жасаймыз. Дәрі-дәрмегін беріп, көбінесе жылқылардың аяғы ауырады. Аяққа жағатын өзінің байзамдары болады, дәрілері болады. Сонымен қамтып, бүкіл бабын жасаймыз. Келесі қойылымға дайындаймыз. Көбінесе ондай жағдайдан сирек болады. Бірақ ондай жағдай болуды біз қаламаймыз. Өйткені бұл жануар болғаннан кейін тілі жоқ. Ана жерім ауырып тұр, аяғым ауырып тұр, басым ауырып тұр деп бұлай айта алмайды. Жылқыларға қандай күтім жасалады? Жылқыларды таңертең шомылдырады, үстерін тазалайды щеткамен, шашын тарайды жалындарын. Одан кейін репетиция қалып шығады, бойларын жазады, қызындырады. Оның үстінде жігіттер жұмыс істейді, гимнастика, акробатика көрсетеді. Мен болсам, менде де жағдайым тура сондай. Ковбойды жеке өзін манежге айналдырып, қызындырып аламыз. Одан кейін демалады, бойын суыту үшін бұмен жай жүріспен денесін қызуын бастыруымыз керек біз. Қызып тұрған атты барып біз станокқа қоя алмаймыз. Шөбін береміз, жемін береміз, жемге араластырып, біз өзіміз көкөністер, қызылша, қырыққабат, сәбіз қосып араластырып береміз. Былайынша шөппен қосып алма, қатқаннан өзінің сүйікті жейтін тағамдары. Осы атты сахнаға қалай дайындайсыз? Қиын емес пе? Әлде көмекшіңіз бар ма? Сахнаға дайындар алдында менің өзім көмекші жігіттерім бар. Ол жігіттер бүкіл ковбойдың ас үстіне түсіп бүкіл бабын жасайды, дайындайды сахнаға. Үлкен сахнаға ол үшін денесі таза болу керек, шаштары тараулы. Керек жерде аяқтарын бояймыз, дайындаймыз сахнада әдемі көрінсін деп. Жалғыз өзіме әрине маған қиын болады. Өйткені қыз бала болғаннан кейін әрқашанда ер жігіттің көмегі маған қажет. Сіз атты қалай дайындайтыныңызды көрсетесіз бе? Мен сізге көмектесейін деп едім. Әрине, Сұлтан, көрсетем. Маған ер жігіттің көмегі әрқашында қажет. Мен жаныма кел. Қазір әр өзіміздің соңғы қойылым кезінде ең қойылатын өзінің трюгі бар. Соны сен жасатып үйретем. Мына таяқты ұстайсың. Бұл таяқтың аты стек. Бұл стексіз көп жануар. Жануар өзінің қойылған элементтерін жасамайды. Бұл стек, мысалы, мектепте мұғалім ағашпен көрсетеді ғой. Мынаны да әріп деп, мына жерде былай бөлінетін, былай қосылады деп. Бұл да сол нұсқаға арналған. Енді мына жаққа қарай кел. Енді ажну жасайды. Таяғыңды былай көрсет. Аха, ажну, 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 ажну. Тамағын бер. Әр жасаған элементтен кейін сәбізбен, қантпен, қатқаннанмен алдап, мақтап қою керек. Сұлтан, бұл жануар ғой, бір орында тұрмайды. Ковбойды жетектеп, ары қарай әңгімемізді жалғастырайық. Жарайды. Бұл жылқылар циркте қанша жыл өнер көрсетеді? Әр жылқы өзінің шамасы келгенше негізі 25 жасқа шейін өнер көрсетеді. Сосын қайда жібересіздер? Көбінесе біз оларды зоопаркқа жібереміз. Зоопарктағы аттармен бірге ары қарай өмір сүреді. Осы циркте қанша ат бар? Негізінде циркте 15 бас ат бар. Олардың әртүрлі түсі де әртүрлі, мінезі де әртүрлі. Сіз осы ковбой туралы айтып беріңізші. Сіз осы атпен қанша жыл өнер көрсетіп жүрсіз? Негізінде ковбой екеуіміз 3 жылдың көлемінде бірге жұмыс жасап келе жатырық. Ковбойдың сәл қисық мінезімен көп екеуміз арпалыстық, бірақ аяғында өзін көріп отқандай жаңа өзіміздің кішігірім өнерімізді көрсеттік. Ары қарай қиындатып, үлкен ареналарда, үлкен манеждерде өз өнерімді көрсеткім келеді ковбоймен. Әйгерім апай, маған алтын уақытты бөліп көмектескеніңізге рахмет. Оқашық, Сұлтан. Цирк есігі саған әрқашанда ашық. Цирк әлемін жақынырақ көргің келсе, жиі кеп тұр. Әрине.
Балалар, өздерің көргендей жануарларды үйрету қызық әрі әсерлі жұмыс екен. Бүгінгі хабарымыз сендерге ұнады деген ойдамын. Достар, бүгінгі бағдарламада көрсетілген мүмкіндікті пайдаланып, болашақ мамандарыңа таңдау жасаңдар. Бүгінге осы келесі жүздескенше, достар. Еще раз, Машко.